Алматыда ірі кондитерлік компанияның 70-ке жуық қызметкері айлығымызды ала алмай жүрміз деп шағымданды. Адал еңбегінің ақысын талап еткендер жұмысқа шығудан бас тартып, 2 күннен бері компания табалдырғын тоздырып жүр. Ал Алматы өнімінің өкілдері наразылыққа шыққан азаматтар компанияны шығынға батырды деп күдіктенеді. Сондықтан ішкі тексерісті бастаған екен. Тараптарды әріптесім Асыл Махметов тыңдап келді. Тепсе темір үзетін қазақтың 20 мен 30 жас шамасындағы 70-ке жуық азаматының мына тәтті кондитер өнімдерін шығаратын компанияның есігін торауылдап жүргеніне бүгін 2-ші күн. Айтуларынша фабрика адал еңбектерінің ақысын бермей отыр. Кеше бізге шықты да, айлықтарын 2 апта күтесіңдер. И то ол 2 апта точно сол уақытта беріледі деген жоқ. Олар арғырай шешіледі, соған дейін күтіңдер деді. Болмаса жұмыстан кете беріңдер деді. Бірақ күнде далада қалғандардың алды осы жерде 10 жылдан астам жұмыс істепті. Олар жұмыс берушінің бассыздығына шыдамай, өз еріктерімізбен өтініш жазуға мәжбүр болдық дейді. Жұмысшылар 1,5 айлық жалақыдан бөлек, жылдар бойы жиналған бонусымызды да төлесін деп талап етуде. Біздің мысалы зарплатамыз 210 мың болса, 210 мың теңгенің 200 мың қолға береді да, 10 мың теңге бізге ай сайын фонд ұстап қалады. Бірақ жұмыстан кетіп баратқанда, қанша жыл істедім, сол 10 мың теңгеден жиналып, соны береді. Оны бермей отыр бізге. Алматы өнімдері компаниясының жұмысшылары басшылықтың айлық төлемеуіне 90 айында тауарлардың жетпей шығынға батуы себеп болды деп топшылайды. Күдікке бірінші кезекте өнімді тасымалдаумен айналысатын жүргізушілер мен жүк тиеушілер ілінді дейді. Мына кассада Алматы продукт кассасы складында минус шығып отыр 37 миллион теңге. 37 миллион теңге ол ұрлық емес, өздерінде мүйіз шығып жатыр. Сол үшін мына водительдерге, грузчиктерге зарплата берілмей жатыр. Қатысы жоқ оның бізге, складтың. Бізге қатысы жоқ, біздің оларға қатысымыз жоқ. Біз былай айтқан кезде ақшамызды, өзіміздің ақшамызды талап етіп тұр. Ал компания өндірісі кіріс сомасына байланысты тексеріс жүргізіп жатқандарын растады. Және 70 адамның айлығын кешіктірудің де өзіндік себептері бар деді. Бізде қазір ішкі тексеріс жүріп жатыр. 40 миллионға жуық ақша жетпегенін естідіңіздер. Соны төлетеме деп олар қорқып отыр. Біз айлықтарын заң бойынша міндетті түрде береміз. Бүгін төлеп бітетін шығармыз. Ешкімнің ақысын жемейміз деген компания басшылығы уәделерінде тұрды. Кешке дейін барлық қызметкерлердің айлығы толық төленді. Бірақ жұмыс өтілі мен қызметінің сапасына қарай берілетін үстеме ақыны апта соңында аласыңдар деп тарқасыпты. Асыл Махметов, Думан Сүлейменов, Информбюро, Алматы.